әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Роза Рымбаева, Қазақстанның халық әртісі. Менің әкем Рымбаев Қуаныш, 1926 жыл туған, 5 январ. Анам Қасенова Айту, ол кісі де 26 жылғы, ол кісі 5 май. Екеуі тұрмыс құрғанына 70 жыл болды. 70 жыл бірге өмір сүрді, 8 баланы дүниеге әкелді. Сол 8 баланың мен 4-шісімін, ортаншысы. 3 қыз, 5 ұл. Әкем қарапайым жұмысшы. Анам үйдегі сол, отбасы, бала шаға. Жалпы біздің ауылда енді сол темір жолдан басқа жұмыс болған жоқ. Станцияда тұрдық. Мектепте болған жоқ, сол 1-ші класстан бастап. Қалада, Семей қаласында оқыдық. Біздің семьяның барлық баласы қалада оқыдық. Сол мектепте оқып жүрген кезімде көптеген конкурстарды қалада жеңіп алатынмын. Одан кейін ата-аналардың жиналысы болатын біздің мектепте. Сонда менің мамам ең алғашқы қатарда отыратын. Себебі қазір қызына грамота береді, мақтау грамотасын алады, қызы жақсы оқиды, оның үстіне жаңағы концерт жүргізеді. Мектептің әншісі, жұлдызы дегендей. Енді әкеміз күні бойы жұмыста ғой. Кешке келеді жұмыстан шаршап. Күні бойы шешеміздің қасындамыз ғой. Шешемізге көмектесеміз. Барлық үй шаруасын жасауды шешеміз үйретті. Ауылда өскеннен кейін онсыз болмайды. Ауылда жаңағы сиыр да сауамыз, қойды да қайрамыз, май шайқамыз, кір жуамыз, үй жинаймыз дегендей. Үй ағартамыз. Оның барлығы кез келген ауылдың қызы, оның бала кезінен соның шешесіне көмектесіп барлығын үйренеді. Нан илейміз. Сондықтан менің балалық шағым, қазір өмірмен салыстырсаң әрине көбінесе үй шаруасын жасадық. Ал енді ол кездегі өмірдің деңгейіменен қазіргі өмірдің деңгейін салыстыруға болмайды. Ол кездегі жалпы халық осылай өмір сүретін. Көмір жағамыз, су тасыймыз. Ол кездегі өмірдің өзі деңгейі, жалпы халықтың өмірінің деңгейі сондай болғандықтан, барлығымыз сондай, ел қатарлы өмір сүрдік деп айтамын. Әкем көп сөйлемейтін, бірақ бір күйінсе қатты күйініп кететін. Шешем керісінше салмақты, сол басып отыратын. Әкең келе жатыр деп барлығымыз сол, әкеміз келе жатқанда жаңағы самаурын қайнатып, дастарханды жасап, шешеміз солай әкемізді жұмыстан қарсы алатын. Таңертең сиыр сауғаннан кейін әкемізді жұмысқа шайын қайнатып, шайын беріп шығарып салады. Сондықтан енді үйдің берекесі ана ғой. Мен ойлаймын осы әкеміз табыстапты да, анамыз соны ұқсатты. Балаларға киім, тамақ, оның барлық шешеміздің мойнында болатын. Үйдің тірлігі, үйдің ішіндегі жұмыс, үйдің сыртындағы жұмыс. Барлық шешеміздің мойнында, біз сол шешемізге бірінші көмекші болып жүретінбіз. Қыздар да, ұлдар да. Ата-анамыз айтады, біз өте кедей өмір кештік. Бір стақан бидайменен сол көже пісіріп, солай күнелтетінбіз дейді. Себебі ол кезде соғыстан кейінгі кез ең қиын заман, ең қиын кез, кедейшілік кез. Әкеміз бір адамның жалғыз ұлы болған, Рымбай деген атамыздың жалғыз ұлы болған. Атамыз өмір бойы колхоздың малын баққан, қойын баққан, қойшы болған. Сондықтан қарапайым қойшы, әкеміз жалғыз баласы еркелеу болған көрінеді. Анамызды екеуін сол 16 жасында екеуін өздері қосқан бір ауылдан. Содан екеуіне папам темір жолға жұмысқа кірген, темір жолға кіргеннен бастап темір жолшылардың үйінде тұрған. Сол үйде барлығымыз дүниеге келгенбіз. Біздің балалардың барлық жол темір жолшылар интернатында оқыған, себебі жол бойы өзіңіз пойызбен жүрсеңіз, кішкентай-кішкентай разъездер бар, станциялар бар.
ол жерлерде мектеп болмайды. Не аудан орталығында оқуын керек, не қалада үлкен интернатта оқуын керек. Біз сол қалада үлкен интернатта өстік. Ол кезде ол жаңа ашылған интернат барлығы керемет жоғар деңгейде болған. Киімі, тамағы, ақ төсек дегенде. Біз енді ауылда ондай жағдайымыз болмаса да, біз қалада сол жақсы өмірді көріп өстік. Қыз бала болғаннан кейін жан-жақтан тыю дейді ғой. Шешеміз бізге қаталда болды. Бірақ мен енді өнерге жақын болғандықтан, мектеп бірінші сыныптан бастап жаңағы сахнада жүргендіктен менің мінезім кішкене еркелеу болды. Біз енді қатты ренжіттім деп айта алмаймын, бірақ бала кезде ойламай сөйлейтін кезің болады. Тілді алмай кететін кезің болады, ол барлық балалар одан өтеді. Одан кейін таяқта жеп атамыз, одан кейін артынан түсініпте жатамыз. Бірақ ойлайым, шешеміз бұны қатты жүрегіне алды деп ойламаймын. Ол көп балалы семьяда аналар өте төзімді болады ғой. Қиыншылыққа әр баланың әр мінезі бар. Оның үстіне бәріне бірдей көңіл бөлу ол оңай емес. Бірақ бір бала бір балаға ұқсамайды. Бір бала шынында да өте бір тұйық келеді, бір бала керісінше ерке келеді. Біздің семьяда солай болды. Ұлдар көбінесе тұйық-тұйық болды, қыздар ерке болды. Әрине көптеген қателіктер болған шығар, бірақ енді сондай бір қатты бір жүрегі ауырып талып қалатындай ондай мінездер болмаған сияқты, себебі қаталдау болды. Әкемізде, шешемізде дұрыс тәрбие берді. Бір жағынан әкеге, шешеге қарап өседі ғой. Әке шешеңнің мінез құлқы, жүріс тұрысы, оның айналадағы көршілермен, достармен араласуы, қалай олар сөйлейді бір-біріне, тойда қалай отырады бір-бірінде, қонақта қалай бір-бірін қалай ұстайды. Соған қарап өседі балалар, біз өзіміз соған қарап өстік. Менің әкемді ауылда барлығы сыйлайтын. Менің әкем бригадир болған станцияда. Бір ауылдың бір үлкен-үлкен бір проблемалар, шаруалар шыққан кезде папам баратын. Ауданға баратын, жаңағы басшыларға баратын, жалпы ауылдың тәртібі, былай айтқанда жаңағы бір-біріне қарым-қатынасы адамдардың, оның барлығына менің әкем жауап беретін. Сондықтан бастық деп қарайтын бір жағынан, бастық болғанда кішкентай ғана ауыл ғой енді, бригадир болғаннан кейін сыйлайтын. Шешемізде сондай көп балаланы өзінің құрбы-құрдастарыменен бірге шай ішіп, ән салған кезде сол мен шешемнің әнін тыңдап өстім деп айтуыма болады. Одан кейін ағам баян менен өсті. Ағаммен бірге сол бала кез мен баянға қосылып ән айттым. Одан екеуміз жаңағы Семей қаласындағы мен мектеп бітіргеннен кейін музыка училищесіне ағам екеуміз бірге түстік оқуға. Сондықтан екеумізде сол музыка саласында міне ол кісі пенсияға кетті, мұғалім болып музыка пәнінен. Мен қазақ эстрадасына еңбек еткеніме 42 жыл өтіп отыр міне биыл. Әке шешемнің өмір сүргені, өмірге деген көзқарасы, қара еңбектің адамы. Өзінің бір 5-6 қойы, бір 2 сиыры болды, жылқысы болды. Соныменен 8 баланы оқытты, үйлендірді, әрқайсымыздың еншімізді бөліп-бөліп берді. Қарапайым еңбектің адамы. Еңбекпен барлық маңдай термен келген дүние. Осы біздің бүгінгі өмірге жетіп отырғанымыз, бүгін әрқайсымыз өмірден өзіміздің орнымызды тауып, адам болып жүргеніміз сол барлығы әке-шешеміздің тәрбиесі. Олар бізді үйде қалай тәрбиеледі. Ұяда нені көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді қазақ. Менің әке-шешем өте бір дұрыс адамдар болған. Ешқандай дөрекілік, ешқандай бір қисық дүние көрген емеспін әкемнен. Мен үшін ол кісілер мәңгілік шынында да бір үлгі. Анам үйлерінде бір жарым ай төсек тартып жатты. Үйлерінде 3 жыл бойы көз көрмей қалды анам. Сонда мен дәрігерге апардым. Анау глаукома деген бар ғой әлгі. Дәрігерге апарып едім. Глазной институт бар ғой, көз ауыратын институтқа. Операция келіспей қойды. Қорықты. Осыдан оянбай қалам деп ойлады ма. Бір жеңіл операция келіспей қойды, содан мамам 3 жыл бойы көз көрмеді. Сонда 3 жыл бойы әкем мамамды қолынан жетектеп жүрді. Екеуі бір үйде тұрды, қолынан жетектеп далаға шығарады, машинаға отырғызады, үйге кіргізеді, төсегін апарады, кухняға алып келеді, шайын береді. Әкем қарады шешеме. Не деген шыдамдылық,
не деген бір-біріне деген қамқорлық деп мен әлгінге дейін таң қалам. Мысалы, 3 жыл бойы көз көрмейтін адамды өзі кәрі 85-те, анам да 85-те. Екеу бала сияқты бір-бірін жетелеп жүрді. Анам сонда отырған жерінде папамды іздеп отыратын. Әй, Қуаныш қайда? Қуаныш қайда? Қуаныш шай деп. Шешемді алып кеп дастарханға отырсам, міндет түрде папамды іздеп отыратын. Онсыз бір шын шай ішпейтін. Әкем де шешеме сондай баласындай қарады. Шешем бір жарым ай төсекте жатып қалды кетерінде. Сонда кете кеткенше сөз сөйлеп, сөзі барлығы дұрыс болды. Сондағы айтқан ақылдары бір жарым ай жатқан кезде қасында отырып, әрқайсымыз әңгімелесеміз күні бойы. Сонда әрқайсымызға өзінің ақылын айтып кетті. Біздің семьядағы ең үлкен апайым, сол кісіге айтты, мынаның барлығына бас бол. Маған айтты, сен берік бол. Себебі сен енді осылардың барлығын былай айтқанда қамқорлығыңа алып, берік бол, жауаптысың деп. Әрқайсымызға өзінің ақылын айтып кетті. Шешем қайтқаннан кейін әкем бір жыл, жылдық асынан кейін әкем жатып қалды. Содан кейін 15 күннен кейін әкем өтті өмірден. Сонда екеуі де апрель айында өтті. Ал енді шешем кеткеннен кейін әкем сол күні бойы үйде отырып, Құранын оқып отырып, үндемей өзімен өзі, үндемей ғана ішінде. Кейде жылап алады сол кезде. Бала сияқты бір, жетім бала сияқты болып қалды. Енді ол дүниенің барлығы, барлығымыздың басымызда болатын шығар. Мынау айтады ғой, екі бас бір жастықта ағарсын деп. Шында да менің әкем өмір бойы бірге қол ұстасып, бір-бірін жетелеп, 70 жыл бірге өмір сүріп, 8 баланы аяғынан тұрғызып, барлық қолынан келген жақсылықты балаларына жасап, өмірден шешем кетерді айтты, мен разымын балаларым, сендерге разымын, тәубә тәубә деп кетті. Ешқашанда өкініш болған емес, шешем кететінін біліп жатты. Сонда разымын мен, Құдайға шүкір. Ол қай уақытта разы болады? Ол балаларының барлығы жақсы болса, жүріс-тұрысы, мінезі жақсы болса, тәрбиесі жақсы болса, өкінбей кете береді. Ешқандай өкінішім жоқ, разымын деп. Шешем өз аузымен айтып кетті. Өлілгенше соны айтып жатты. Мен өзім осы үйдің қызы ретінде, жалпы біздің семья, біздің әкешемізді біз өлілгенше қамқор болып, қолымыздан барлығымыз аттандырдық. Анам кеткен кезде, мен кешкі 9-да үйге кетіп қалдым. Анам таңғы 6-да кеткен кезде, қасында барлық балалар, біз кезекпен отырдық қасында әкешеміздің. Сонда қасында отырған балалар барлығы сол анаммен қоштасып. Әкем кеткенде де қасында болып, барлығы көзін жұмарда жаңағы моланы шақырып, ақырғы демін шығарып, барлығы сол әкешемнің қасында болды. Маған содан кейін қалды. Әкем де сол таңғы бір 3-4-те кетті. Содан әкешемізді сөйтіп барлығымыз шығарып салдық. Мен ойлаймын, бұндай кәрілік барлығымыз өмірден өтеміз. Сондықтан әке-шешесінің көзінің тірісінде қадірлеу керек. Көз тірісінде бала болып соның сен қарыз екеніңді ұмытпауың керек әке-шең алдында. Ананың сүтін, әкенің маңдай терін саған сен өсіру үшін еңбегін ешқашанда ұмытуға болмайды. Жасы келгеннен кейін барлығын түсінеді жастар. Қателігін түсінеді, өкінеді. Ол енді бір адамға ақыл бірден беріледі, бір адам кейін есейгеннен кейін бірақ түсінеді ғой өмірді. Сондықтан да өкінбеу үшін өзіңнің басыңнан да сондай өмір өтеді. Сен де қартаясың. Сен де сол балаларыңа қарап қаласың. Ең өмірдегі құрметтейтін ең жоғары адам кім? Ол сенің ата-анаң. Жақсылықты көз тірісінде жасау керек әке-шешеге. Өлгеннен кейін Құдай салмасын керемет тойлар жасап, 100 жылдығын, 200 жылдығын өткізіп жатады ғой. Ол ата-анамызға керек емес. Ата-анамызға анда-санда Құран керек. Анда-санда жаңағы еске алып отырып, жалпы көзінің тірісінде
Ата-анаңа үлкен құрмет көрсетіп, өлі-өлгеніңше құрметтеп өту керек.